Абай Құнанбаев, жүрегіңнен сезесің, жүрегім, нені сезесің? Сенен басқа жан жоқ па? Дүниені көңілмен кезесің, сен-ақ жоқ па? Қой, тоқта. Сезгеніңді сездіріп, жете алмадың ортаққа. Тірі жаннан бездіріп, апарасың қай жаққа? Ортақтық, тыныштық, достық қой, оның қадірін кім білер? Әркімге ақ тілеу болдық қой, бәрі алдамшы саудагер. Халықтың аты керек қой, я мақтауға, боқтауға. Құбылға бәрі зерек қой, бәрі жайсыз тоқтауға. Досты қайдан табасың, кеңесерге адам жоқ. Әрлі-берлі шабасың, жалғыздықтан жаман жоқ. Ақыл айтсаң біреуге, ішің еріп, егіліп, ұялмас ақы төлеуге, бермесең қалар түңіліп. Ақы беріп тыңдатқан, сөз көкейге қонар ма? Құлағын сатқан, тәңір атқан, оңдырар ма, оңар ма? Күйесің, жүрек, күйесің, күйгеніңнен не пайда? Дүниеде нені сүйесің, өмір қайда, дос қайда? Абай Құнанбаев, өлең сөздің патшасы, сөз сарасы. Өлең сөздің патшасы, сөз сарасы. Қиыннан қиыстырар ер данасы. Тілге жеңіл, жүрекке жылы тиіп, теп-тегіс, жұмыр келсін айналасы. Бөтен сөзбен болғанса сөз арасы, ол ақынның білімсіз бейшарасы. Айтушы мен тыңдаушы көбі надан, бұл жұрттың сөз танымас бір парасы. Өлеңге әркімнің ақ бар таласы, сонда да солардың бір таңдамасы. Іші алтын, сырты күміс сөз жақсысын, қазақтың келістірер қай баласы. Бұрынғы ескі биді тұрсам барлап, мақалдап айтады екен сөз қосарлап. Ақындары ақылсыз надан келіп, көр жерді өлең қыпты жоқтан қармап. Қобыз бен домбыра алып, топта сарнап, мақтау өлең арнапты әркімге арнап. Әр елден өлеңменен қайыр тілеп, сөз қадірін кетіріп, жұртты жарлап. Мал іздеп, тілін безеп, жанын жалдап. Мал үшін біреу талдап, біреу дарбап. Жат елде қайыршылық қылып жүріп, өз елін бай деп мақтап, құдай қарғап. Қайда бай мақтаншаққа барған таңдап. Жиса да бай болмапты қанша малдап. Қазаққа өлең деген бір қадірсіз, бұл жырақ көрінеді солардан да